Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы берілген санның процентін табу. Осы сабақтағы негізгі мақсатымыз бүгінгі берілген санның процентін табу және берілген процент бойынша санды табу. Бағалау критерийіміз процент ұғымын біледі, берілген санның процентін табуды үйренеді. Біз өткен сабақта сіздермен пайыз ұғымын өттік, және сол пайыз ұғымына негізгі тоқталып кеттік. Сонымен пайыз дегеніміз немесе пайыз, немесе процент деп те айта беруге болады. Сондықтан процент деп немесе пайыз деп. Сонымен пайыз дегеніміз 100-ден бір бөлік, ол тұтас бір бөлікті береді, яғни 100% береді бізге. Анықтамасы естеріңізде болса, латынның сөзінен аударғанда процентум деген сөз 100-ден немесе 100-ге деген мағынаны білдіреді, сондай сөзден шыққан екен. Жалпы кез келген санның несін табу үшін, процентін табу үшін, мысалы ондық бөлшек немесе жай бөлшектің процентке айналдыру үшін берілген санды 100-ге көбейту керекпіз. Немесе берілген процентті санға бөлшекке немесе ондық бөлшекке айналдыру үшін сол берілген процентті 100-ге бөлу керекпіз. Енді бүгін біз сіздермен ары қаратай берілген санның процентін табу үшін не білу керекпіз, қандай ережелерді ұғыну керекпіз. Сонымен сіздер берілген санның процентін табу үшін бірінші жағдай процентті жай бөлшекпен немесе ондық бөлшекпен өрнектеу керек. Екіншісі берілген санды осы бөлшекке көбейту керек. Енді мысал қарастырып кетейік. Мынадай мысал берілген. Сүтті өңдеу кезінде 5% ірімшік алынды. 200 грамм сүттен қанша ірімшік алынды? Осы есепті шешудің екі тәсілі бар. Бірінші тәсілі берілген пайызды, 5%-ды біз ондық бөлшек түрінде айналдырып жазамыз. Яғни 5% тен 5-ті бөлеміз 100-ге, нәтижесінде шығады 0,5. Осы шыққан санды берілген санға енді не істейміз? Көбейтеміз. Сонда 200 килограммды көбейтеміз 0,5 ондық бөлшекке. Нәтижесінде бізде 10 килограмм ірімшік шықты. Екінші тәсіліміз 5%-ды бөлшек түрінде жазамыз. Яғни 100-ден 5 ол бізде береді 20-дан 1. Сонда берілген санды 200-ді көбейтеміз 20-дан 1-ге, нәтижесінде 10 килограмм шықты. Сонымен есептің жауабы 200 килограмм сүттен 10 килограмм ірімшік алуға болады екен. Сонымен санның процентін табу үшін сіздерге негізгі мынау ережелерді білу қажет. Біріншісі, пайызды жай бөлшекпен немесе ондық бөлшекпен өрнектеу керек. Екінші, бөлшекті санды осы бөлшекке көбейту керек. Егер әріпті өрнек түрінде жазатын болсақ, формуласы b тен a көбейтілген p бөлінген 100. Мұндағы b дегеніміз пайыздар болып есептеледі. А дегеніміз берілген сан, Б дегеніміз берілген санға немесе ізделінді санды айтамыз. Негізгі формула Б тен болады, А көбейтілген П бөлінген 100 деген формуланы пайдалана отырып есептерді шығара білесіздер. Мысалы, сонымен қатар берілген санның пайызын табу үшін микрокалькуляторды пайдаланып та есептеуге болады. Ол үшін сіздер мынау алгоритмді білу керексіздер. Мысалы, мынадай есеп қарастырылған. 60 санның 20%-ын табу керек дейді. Ол үшін сіздер микрокалькуляторға 60 санын енгізу керек. Екінші жағдай көбейту батырмасын басу керексіздер. Үшінші жағдай микрокалькуляторға 20 санын енгізу керексіздер. Төртіншісі процент клавиатурасын басу керексіздер. Сонда нәтижесінде сіздерде 12 саны шығады. Өздеріңіз микрокалькуляторды пайдаланып, мынадай есептерді шығарып көріңіздер. Біріншісі 970-тің 25%-ын, 310-нің 16%-ын, 220-нің 28%-ын, 750-дің 80%-ын шығарып көріңіздер. Енді сіздерге бекітуге арналған тапсырмалар үйге мынадай тапсырмалар. Біріншісі, құлпынайдың 6% қант. 35 килограмм құлпынайда неше килограмм қант бар? Екінші тапсырма, бұйымның бағасы 5000 теңге болса, оның 12%
қымбаттаған бағасы неше теңге болады. Осы есептерді үйге шығарасыздар. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.